Жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпала Субайқызы, армысыздар. Көкшетауда көптен күткен жылу электр орталығының құрылысы басталғалы жатыр. Жобалық құны 175 миллиард теңгелік асары жобаны іске асыруға шетелдік инвесторлар ниет білдіріпті. Жалпы 2017 жылы Ақмола облысының экономикасына шетелдік инвесторлар 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы құйған. Сондай-ақ биылдан бастап өңірде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 58 жоба жүзеге асырыла бастайды. Соның арқасында аймақта мектеп, балабақша сынды әлеуметтік нысандар тұрғызылады. Жол инфрақұрылымы саласында да құрылыс жүргізуге ынталы кәсіпкерлер аз емес. Биыл кәсіпкерлердің көмегімен Шүйшінс қаласының жолдары жөнделеді. Жобағыны 3 миллиард теңгеге жуық. Инвесторлар еліміздікі. Бірақ жол құрылысына алдағы уақытта шетелдік инвесторларды да тартамыз. Ал Көкшетаудағы жылу электр орталығын салуға 4 бірдей шетелдік компания ұсыныс тастап отыр. Маңғыстау облысында ұңғымадағы сорғы қондырғысы бөлшектерін шығаратын цех іске қосылды. Мұнай өндіру саласында қолданылатын отандық тауар мұнайлы ауданындағы өндірістік базада жасала бастады. Қолда көрсеткен шетелдік инвестор жобаға 5 миллион доллар жұмсап отыр. Мұнда жылына 1000 дана қосалқы бөлшектер дайындалады. Жаңа өндіріс орнына 30 адам қызметке алынды. Барлығы өзге мемлекеттерде кәсіби білім алған мамандар. Жұмыс кестесі әзірге бір ауысымдық. Цех толық қуат іске кірсе, екі ауысыммен еңбек етуге көшеді. Жалпы осы өндірістік базада ұзын саны 300-дей адам жұмыс істейді. Олардың 94% жергілікті тұрғындар. Біздің облысымыздағы инновациялық индустриялық дамудың тағы да бір көрінісі деп айтуға болады. Себебі мұнай-газ өндірумен қатар осы сервистік қызметтерді іске асыру қолға алынып отыр. Біздің бүгін цехта тек қана мына мұнай газ өндірісіне арналған насостар емес, сонымен қатар электродвигательдерді шығару қолға алынып отыр. Бұл ең соңғы осы дүние жүзіндегі қолданып отырған технологиялардың бәрі осы біздің бүгінгі кәсіпорында қолданылады. Мы начинаем производить. Біз Қазақстан нарығы үшін сапасы халықаралық талаптарға сай мұнай сорғыларын жасай бастадық. Ішкі сұранысты өтуден бөлек, отандық тауар Каспий аймағы мен таяу шығыс елдеріне жөнелтіледі. Заманауи үлгідегі сорғы қондырғысының бөлшектері мұнай-газ кеніштерін, әсіресе сарқылуға айналған табиғи ресурстарды игеруде тиімділігін іс жүзінде көрсетіп келеді. Жергілікті өзін-өзі басқару жүйесі аудандардағы күрмеуі көп күрделі мәселелерді кезеңімен шешуге мүмкіндік береді. Мәселен, Ақтөбе облысындағы Алға ауданында 4-ші деңгейлі бюджет құрылып, салықтың 6 түрінен қаржы түсе бастады. Ұлт жоспарының 98-ші қадамында қамтылғандай қаржыны бөлу кезінде тұрғындардың талап тілегі ескеріледі. Шағын шаһардың даму жайлы алдағы бейнематериалда. Бірінші кезекте Амангелді Иманов атындағы көше жөнделеді. Себебі тұрғындардан құрылған кеңес осы мәселені көтерген. Қаланың бұл басты көшесінде бұрын асфальт жабындысы болмаған. Жолды қайта жөндеу жұмыстары жақында басталуы тиіс. Аудан басшылығының айтуынша қолда бар қаражат суағарлар мен жаяу жүргіншілер жолын жасауға да жетеді. Ал Сәкен Сейфуллин атындағы көшеде электр шамдары жаңартылады. Бағаналар Совет одағы кезінде салынған. Қазіргі бұлар ешқандай стандартқа сай келмейді. Сымдардың бәрі тозған. На опорларын асты түбі шырып атыр. Қазіргі біздің салатымыз жаңа заманға сай светодиодный линиялар. Бұл Алға қаласында жаңа қоқыс алаңдары мен саябақтар ашылады. Олардың барлығы жергілікті қазынадан қаржыландырылады. Сондықтан тұрғындардың талап тілектері бірінші кезекте ескеріледі. Адамдардан сұрастырып бәрінен бізге тағы да не керек өркендеу үшін? Біздерді жақсы қала болып, балдарымыз тыныш жүріп, жолдарымыз жақсы болып, гүлденген қалада тұратындай қылып не істей аламыз біздер? Соның бәрін бізге халық айтып отырады. Жергілікті қауымдастық құрамында 72 адам бар. Олар жиі кездесіп, түйткіл жайттарды бірге талқылайды. Мәселен, бұл жолы Алға қаласында қойылатын қоқыс жәшіктерін сатып алу мәселесін қарады. Жәшіктердің бағасы қолжетімді әрі сапалы болуы тиіс. Қаражатты үнемдеу мақсатында шаһарды безендіретін гүлдерді де жергілікті мектеп жылыжайында өсіруді дұрыс деп шешкен. Жалпы Алға қаласының бюджетіне салықтың 6 түрінен қаржы түседі. Налоговое поступление бойынша бізге 62 миллион теңгеге биылғы жылы қаражат түсуі жоспарланып тұр. Ол қаражаттарды біздер Алға қаласын абаттандыру жұмыстарына, және де жолдарымызды жөндеу жұмыстарына, гүлдер алуға, біздің мусорный площадкілерімізді жөндеуге қазір жоспарлап отырық.
Болашақта Ақтөбе агломерациясына енетіні алға, заманауи талаптарға сай моноқалаға айналуы маңызды. Алдымен коммуналдық шаруашылық ретке келтіріліп, жүзеге асырылатын ірі жобаларға мемлекет қазынасынан қаржы бөлінет. Мансур Есқожин, Елена Устимович, Болат Молдағалиев, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Елімізде аяғынан айрылған жандарға үшті технологиясы арқылы жасанды аяқ жасау қолға алынды. Жүруге икемді протездер әлеметтік оңалтуды дамыту ғылыми тәжірибелік орталығында мүмкіндігі шектеулі жандарға тегін жасалады. Тақырыпты тілшіміз Гүлжан Көленқызы сабақтайды. Павел Белов құрылыста еңбек етеді. 5 жыл бұрын жұмыс барысында аяғына ауыр зат құлап, бір аяғынан айырлады. Көп замай жасанды аяқ жасатады. Бірақ ескі үлгідегі протез аяқты қажап, көп жүруге мүмкіндік бермейтін, дейді ол. Екі ай бұрын әлеметтік оңалтуды дамыту ғылыми тәжірибелік орталығы оған жаңа технология бойынша протез жасап берген. Бұрынғы протездер тез сынып қалатын, аяқты да ауыртатын еді. Мынандай қымбат протез жасап бергеніне қуаныштымын. Жасанды аяқ толықтай мемлекет қаржысына жасалды. Қазір үйде отырмаймын, жұмысымды істеп жүрмін, алғысым шексіз. Үшті технологиясы бойынша протез жасау үшін алдымен мүсіннің үш өлшемдегі бейнесі алынады. Ары қарай компьютерлік бағдарлама арқылы протездің негізгі бөлігі мына құрылғыда жасалады. Бұрынғы протездерден айырмашылығы жүруге өте ыңғайлы, аяқ тез бейімделіп кетеді. Әрі құрамындағы заттар аяқ терісін тітіркендірмейді. Жаңа технологияның тағы бір тиімділігі протездерді жасау уақыты да азайды, дейді мамандар. Жылдың басынан бері біздер қазір үш жіңішке протезін технологиясы бойынша істедік, және бір протез жаңағы жамбас протезін дайындап жатырмыз. 10 күн істелетін протез қазір 5-6 күнде дайын болады. Ғылыми тәжірибелік орталық биыл үлкен көлемдегі 3D принтер алуды жоспарлап отыр. Алдағы уақытта жасанды аяқ қана емес, саусақтардың қозғалуына мүмкіндік беретін жасанды қол жасауды қолға алмақ. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматы. Ақтөбедегі 700-ге жуық лифтінің үштен бірі әбден ескіріп тозығы жеткен. 20 жылдан астам қолданыста болған жедел сатылар қазір тоқтатылды. Себебі адам өміріне қауіпті. Арнай құрылған жұмыс тобы кеңесі кезеңде салынған көп қабатты үйлердің лифтілерін тексеріп жатыр. Ширек ғасыр бойы қызмет көрсетпеле жатқан көтеру механизмдеріне күрделі жөнде жасау керек, дейді мамандар. Қосалқы бөлшектері ескіріп, қауіпті жағдайда тұрғанына қарамастан, тұрғындар әлі күнге дейін қолдануға мәжбүр. Сарапшы топ қызмет көрсетуші компанияларды да тексереді. Атап айтқанда лифтіге жауапты мамандардың кәсіби біліктілігін саралайды. Кешенді тексеру қорытындысы сәуір айының соңында дайын болуы тиіс. Комиссия бірінші кезекте 20-25 жыл бұрын салынған лифттер тексерет. Құжаттарын зерттеген кезде олардың қызмет көрсету мерзімі өтіп кеткендігі белгілі болды. Бұған дейін бұл үйлердегі лифттерді тоқтату туралы ұйғарым шығарылған. Соған қарамастан пайдаланып отыр. Қалада үш жедел топ лифттерді зерттеуге кірісті. Еліміздің оңтүстігінде шегірткі мен өзге де зиянкестерді химиялық улау басталды. Биыл өңірде 350 мың гектар алқап дәріленеді. Жердің 60% техникалық агрегаттармен, 40% авиациямен өңделеді. Аумақтық инспекция мамандарының айтуынша алғашқы жұмыстар зиянкес жәндіктер көп кездесетін Сарағаш ауданында басталды. Облыста Марокко шегірткесіне қарсы күрес шаралары 341 мың гектарда, азиялық шегірткеге қарсы жұмыстар 4,13 мың гектар. Ал итальяндық прус шегірткесіне қарсы дәрілеу шаралары 4,7 мың гектарда жүргізіледі. Бүгінде аудан қалаларда 11 штаб құрылып, 43 су таситын техника мен пестицидтерді ертуге қажетті 91 су көздері анықталды. Биылғы жылы қыс өте жылы болды. Жауын шашын қар жауған жоқ. Жерді қазір байқап тұрса, шөпті жоқ жерде. Сондықтан бұл миграцияға тарау қаупі бар деп біз алдын ала ескертіп, егер де қатты тарайтын кездерде біз қосымша техниканы алдырамыз. Жалпы 91 техника осы облыс көлемінде Марокко шегірткесіне қарсы жоспарлы. Қосымша былтыр біздерде 5 самолет болған болса, биыл 6 самолетқа көтеріп отырмыз. Көктемі ерте келетін жайма шуақты оңтүстікте жұрт шегірткімен алысып жүрсе, Қостанайда қалың қар жауып,
халық қарбаласып жатыр. Табиғаттың тосын мінезі жұртты абдыратып тастады. Күн шайдай ашық болып тұрған сәтте жел күрт күшейіп, бұрқасын соқты. Айналасы 2 сағатта жер бетін ағылпа қар басты. Синоптиктердің айтуынша суық ауа ағыны облыстың солтүстік бөлігін қамтыған. Желдің жылдамдығы секундына 15 метрге жеткен. Әсіресе Қостанай қаласына түскен ылғал мөлшері жоғары, қардың қалыңдығы 6 мм. Мұндай жағдай өңірде жиі қайталанып тұрады. Тіпті суық ауаның оралуы маусым айында да тіркелген. Таяу күндері өңірде жауын-шашын күтілмейді. Петропавлға да қайтадан қыс орнады. Қалада түнмен тынбай қар жауып, айнала ақ көрпе жамылды. Өңір тұрғындары үшін бұл сирек құбылыс. Сәуірдің ортасында түскен ағылпаның қалыңдығы 10-15 сантиметр. Көшелерде көктайғаққа айналды. Полицейлердің айтуынша, таңертеңнен бері ондаған жол көлік апаты болған. Ал дүңгелектерін жазғы түріне ауыстырып алған жүргізушілер көлігін қойып, жұмысқа жаяу барды. Қазір коммуналдық қызмет мамандары қар күреуге кірісіп жатыр. Синоптиктердің айтуынша, жауын шашын қайталануы мүмкін. Болжам бойынша енді қар аралас жаңбыр жауы ықтимал. Я не помнил, чтобы в апреле месяце. Сәуір айында қар жауды деген есімде жоқ. Қыс бойы болмаған жағдай, бірақ әдемі. Мұны коммуналдық қызмет мамандары күтпеген секілді, өйткені үлгермей жатыр. Сондықтан өзімізге шығып қар тазалаған жөн. Хабарымызды жақан жаңалықтарымен жалғастырсақ, химиялық қаруға тыйым салу ұйымының мамандары 14 сәуір күні Сирияның Дума қаласында тексеру жұмыстарын бастайды. Бүгін олар Дамаске келет деп күтілуде, ал Ресейдің Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы тұрақты өкілі Василий Небензия Сирияға қатысты шиеленіскен мәселені дипломатиялық жолмен шешпесе, соғысқа келіп соғуы мүмкін деп алаңдаулы. Ақш пен оның одақтастары тәуелсіз елдің билігіне қарсы әскери операция бастау туралы райынан қайтады деген үміттеміз. Бұл егемен елге ашықтан ашық сес көрсету. Сирияда біздің әскеріміз бар. Оларды жергілікті биліктің өтініші бойынша кіргізгенбіз. Сондықтан жағдай мәз емес. Айта кетсек, қазір Ресейдің әскери полициясы Сирияның Дума қаласына кірді. Олар лаңкестерден азат етілген шаһардың тыныштығын күзетіп, қауіпсіздігін қадағаламақ. Бұл туралы ресми Мәскеу мәлімдеді. Еске сала кетсек, Думада химиялық қару қолданылды деген ақпарат тарағаннан кейін Дейш әл-Ислам лаңкестері қаладан кетуге келісім берді. Қазірде шығыс Гутадан олардың соңғы адамдары шығып жатыр. Жергілікті билік өкілдерінің хабарлауынша, аймақтағы жағдай тұрақталған. Ұлыбритания Сирияда химиялық қару қолданғандарға қарымта жауап қайтарады. Корольдіктің министрлер кабинеті осындай байламға келді. Мәселені талқылау үшін үкімет мүшелері арнайы жиын өткізді. Олар Сирияда болған жағдайға ел президенті Башар Асад билігі жауапты деп отыр. Енді корольдіктің премьер-министрі одақтастары ақыш және Франция басшылығымен келісіп, химиялық қару қолданғандарға қарсы бірлесіп соққы беруі мүмкін. Әлемдік басылымдардың хабарлауынша, қазірде Британия Кипрдегі әскери әуе базасындағы ұшақтар соққы жасауға сақадай сай тұр. Айта кетсек, ақштың Гарет Трумен соққы беруші әскери теңіз тобы Норфолктағы базасынан шығып таяу шығысқа аттанды. Бұл соққы беруші топтың таяу шығысқа аттандырылуы Сириядағы жағдайдың шиеленісуімен тұспа-тұс келіп тұр. Себебі бұған дейін президент Дональд Трамп Дума қаласында химиялық қару қолданды деген айыппен Сирия үкіметінің әскеріне соққы беретінін мәлімдеген болатын. Химиялық қаруды қолдану халықаралық және адамгершілік ұстанымға қайшы. Мұндай жауыздықтың алдын алу Біріккен ұлттар ұйымының міндеті. Қазір мамандары Дума қаласында тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Нәтижесі анықталғаннан кейін нақты шаралар қабылдағаным жөн болар. Өйткені кез келген соққыдан қарапайым халық зардап шегеді. Сирия соғысына қатысушы барлық тараптар мәселені саяси жолмен шешуді қарастыруы керек.
Бүгін Перу астанасы Лимада америкалық саммит басталды. Екі күндік жиынға Америка елдерінің басшыларға қатысып, АқШ пен Латын америкалық мемлекеттер арасындағы қарым-қатынас, жемқорлықпен күрес және Венесуэладағы ахуалды талқылайды деп күтілуде. Саммиттің өтуіне Америка мемлекеттері ұйымы бастамашы болды. Эквадор президенті Ленин Мореноның 8-ші америкалық саммитке келуінен кетуі тез болды. Оның халықаралық жиыннан кетуіне бұған дейін елінде ұрланған журналистер мәйітінің табылғаны туралы ақпарат себеп болды. Тілшілер наурыз айының соңында Эквадор мен Колумбия шекарасында жоғалып кеткен еді. Айта кетейік, бұған дейін саммитке АқШ президенті Дональд Трамп та келмейтінін хабарлады. Ақ Үй әкімшілігі бұл қадамды Сирияға қатысты жағдайды реттеу қажеттілігімен түсіндірген. Ұлттық болмысты сақтай отырып, отандық киноиндустрияны табысты бизнес көзіне айналдыру. Кинематография туралы заңды әзірлеу үшін мамандардың алдында осындай міндет тұр. Қазір мәжілісте қаралып жатқан заң жобасы жақында сенаттың сүзгісінен өтеді. Осы ретте жоғарғы палатаның әлеуметтік мәдени даму және ғылым комитетінің мүшелері Алматыда көшпелі кеңес өткізді. Сенаторлар әуелі Қазақфильм киностудиясының тыныс тіршілігімен танысып шықты. Содан соң кино әлемінің басығасында жүрген мамандармен кездесу өткізді. Режиссерлер мен сценаристер саланы дамытуға байланысты өз ойларын ортаға салды. Статистика қазақ киносына қызығушылықтың артқанын көрсетіп отыр. 2016 жылы отандық туындылар барлық кассалық табысының 6% жинаса, 2017 жылы бұл көрсеткіш 13%-ға жеткен. Өткен жылы қазақстандық кино туындылары 44,5 миллион доллар жинаған. Жаңа заң барлық жайтты ескеріп, кино саласының дамуына тың серпін беруі тиіс. Бұл заңның жобасы өте маңызды. Алдында да кино туралы кейбір заңдарда оның жағдайлары жазылған. Бірақ та негізінен кино туралы, кинематография туралы өзінің негізгі заңы болмады. Токиода қазақ елінің мәдени әлеуметтік өмірінен сыр шертетін көрме өтіп жатыр. Шараны Жапониядағы Қазақстан елшілігі ұйымдастырды. Токионың орталық кітапханасында қазақ әдебиеті, Нұрсұлтан Назарбаевтың кітаптары мен еліміздің қалыптасу жолына арналған басылымдармен танысуға болады. Жалпы оқырмандардың назарына 200-ден аса оқулық ұсынылды. Сонымен қатар көрме аясында «Жау жүрек мың бала» фильмінің көрсетілімі мен дәстүрлі қазақ музыкасының концертін өткізу көзделіп отыр. Шараға келушілер үшін ұлттық тағамдарды дайындап көрсететін шеберлік сабақтары ұйымдастырылды. Көрме 11 маусымға дейін жалғасады. Пайдалануымызға берілген бағалы кітаптар мен деректер үшін Қазақстанның ұлттық академиялық кітапханасына алғыс айтқым келеді. Сондай-ақ осы көрмені ұйымдастыруға көмек берген Қазақстан елшілігіне де көп рахмет. Бұл шара елдеріміз арасындағы достық қатынасты одан әрі нығайтатынына үміттімін. Маған фотокөрме өте ұнады. Қазақстанның табиғаты керемет. Тауы да, кең байтақ даласы мен көлдері де бар. Астанада үлкен әсер қалдырды. Заманауи ғимараттарын көріп, қаланың әсем көрінісін елестетесің. Мен Қазақстанда ұлттық дәстүр мен мәдениеттің қазіргі заманмен жақсы үйлескенін байқадым. Қазақстанға барғым келіп тұр. Жақын арада елдеріміз арасында тікелей рейс ашылады деген үмітім бар. Семейдегі Алаш арыстары Мұхтар Әуезов мұражайы Қазақстанның жалпыұлттық киелі орындары жобасына енді. Бір жарым ғасырлық тарихы бар көне ғимаратқа өткен жылы күрделі жөндеу жасалды. Заманында Абайдың өзі тоқтаған киелі орын талай қазақ зиялысына баспана болыпты. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласынан кейін қайта жаңғырған тарихи ғимарат туралы толығырақ әріптесім Болат Көкенайұлының репортажында. Екі қабатты көне ғимарат 19-шы ғасырдың ортасында салынған. Төменгі қабаты қызыл кірпіштен, жоғарғысы ағаштан тұрғызылған. Бұл үй әуелде Москвин деген орыс көпесіне тиесілі болыпты. 1890 жылдары біздің ұлы ақынымыз Абай Құнанбайұлы өзінің балаларымен бірге отырып, өз ауылынан шыққан жерлесі Семейдегі банк қызметкері Әнер Молдабаевқа осы үйді сатып берген екен. Содан бері бұл үйде ерекше үлкен тарихи оқиғалар болған. Алаш арыстары бұл үйде жиі бас қосып тұрған. Абай басқан ізбен бұл үйде қазақ зиялылары, ұлт қайраткерлері де жиі бас қосып тұрған. 1944 және 1967 жылдары
Мұнда ойшыл ақынның мұражай орналасып, кейін кітапхана айналды. Ал 1990 жылы Абайдың мемлекеттік қорық мұражайына қайта берілді. Гүлнар Мұржақыпқызының естеліктеріне сүйенсек, бұл үйді 1921-22 жылдары Дулатовтар отбасымен тұрса, ал төменгі біз тұрған бірінші қабатында Әлихан Бөкейханов үй ішімен жайғасқан екен. Қазір бұл жерде күрделі жөндеуден өтіп, көне жәдігерлермен толыққан. Солардың бірі Ахмет Байтұрсыновтың өз қолымен толтырған өмірбаян деректері. Тарихи деректер бұл үйге Шәкәрім Ғажының да жиі бас сұғып, Ахмет Байтұрсынұлы өмірлік жары Бадри Сафамен тұрғанын айғақтайды. Қазір мұражай үйде мыңнан астам жәдігер мен маңызды құжаттар жиналған. Кез келген ұлт мысалға өзінің тарихына қарап өседі. Ал біздің қазақтың тарихы өте кеңінен жайылған. Сонау сақ дәуірінен бастап қазақ хандығы дейміз, одан бері келе мынау алашшылдарының тарихтарын оқып, біліп, өз бойларына сіңдірсе, бізде өте ұлтжанды, патриотты жастар тәрбиеленді деп ойлаймын. Өткен бір жыл ішінде Шығыс Қазақстан облысында елбасының рухани жаңғыру мақаласы аясында кең ауқымды шаруалар атқарылды. Туристерге қолайлы жағдай жасау үшін Абай аудандағы Қоңыр-Әулие үңгірі мен Тарбағатай аудандағы Ырғызбай Досқанаұлы кесенесіндегі инфрақұрылым қайта жаңғыртылды. Алдағы жылдары жалпы құны 28 миллиард теңге болатын 57 жобаны жүзеге асыру көзделіп отыр. Болат Көгенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Семейден. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.